Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы генетиканың даму тарихы, негізгі кезеңдері, жасуша құрылысы. Дәрісіміздің жоспары кіріспе генетика пәні, генетиканың дамуының негізгі кезеңдері. Мен тұрады. Яғни генетика эволюциялық ілімнің дамуында маңызды рөл атқарады. Ол молекулалық биологияның пайда болуына және дамуына негіз болды. Асыра айтпағанда, генетика қазір жалпы биологияда орталық орын алады деп айтуға болады. Балалар ауыз толтырып айта аламыз. Қазіргі уақытта тіршілік процестерінің молекулалық негіздерінің мәнінде ену жақын арада армандауға болмайтын жануарлардың, өсімдіктер мен микроорганизмдердің жаңа формаларын құру мақсатында тұқым қуалаушылықты басқарудың осындай перспективаларын ашты. Соңғы 30 жыл ішінде генетика тұқым қуалаушылық пен өзгергіштіктің молекулалық негіздері туралы ілімнің жетістіктерінің әсерінен өзгерді. Жалпы генетика тұқым қуалаушылық және өзгергіштік болып бөлінеді. Генетика органикалық формаларды екі қасиетін зерттейді, яғни, қазір айттым, тұқым қуалаушылық және өзгергіштік. Тұқым қуалаушылық ұрпақтар өзгерген кезде тірі материяның үздіксіздігінде көрінетін организмдердің ұрпақтар арасындағы материалдық және функционалдық сабақтастықты қамтамасыз етеді. Қасиеттерінің сабақтастығын қамтамасыз ету тұқым қуалаушылықтың жақтарының бірі болып табылады. Яғни қасиеттердің сабақтастығын қамтамасыз ету тұқым қуалаушылық жақтарының бірі болып табылады. Ал екінші жағы, әр организмге тән даму түрінің антагенез кезінде белгілі бір белгілер мен қасиеттердің биосинтездің және метаболизмнің белгілі бір түрінің нақты берілуінің қамтамасыз ету, яғни метаболизмнің белгілі бір түрінің нақты берілуін қамтамасыз ету. Генетиканың негізгі міндеттері екі түрдің мақсаттарын көздейді. Біріншіден, тұқым қуалаушылық пен өзгергіштік заңдылықтарын білу. Екіншіден, осы заңдылықтарды практикалық қолдану жолдарын іздеу. Яғни, бірінші тұқым қуалаушылық пен өзгергіштік заңдылықтарын білу болса, екіншіден, осы заңдылықтар мен тұқым қуалаушылықты, яғни практикада қолдану жолдарын іздеу ары қарай. Екі бағыт та бір-бірімен тығыз байланыста жүреді екен. Тірі тіршілік иелерінің көптеген түрлерінде ұрықтандыру кезінде біріктірілетін ерлер мен әйелдердің ұрық жасушалары екі ұрпақты байланыстыратын материалдық көпір болып табылады. Бұл жасушаларда ұрпақтардың ата-аналары мен ұқсастығын анықтайтын ақпарат бар. Сонымен қатар өзгергіштік байқалып отырады. Нәтижесінде ұрпақтар әдетте ата-аналарының және бір-бірінен белгілі бір дәрежеде ерекшеленеді. Осылайша, әр түрлі морфологиялық, физиологиялық және биохимиялық белгілер туралы ақпарат бір ұрпақтан екінші ұрпаққа жыныстық жасушалар арқылы беріледі. Бұрмаланған түрде болса да, яғни, физиологиялық және биохимиялық белгілер туралы ақпарат бір ұрпақтан екінші ұрпаққа жыныстық жасушалар арқылы беріліп отырады екен. Әр түрлі морфологиялық және физиологиялық тұрғыда осылайша. Генетика негізі зерттеудің бірнеше теорияларынан тұрады. Қазір оны төменде айтамын, көрсетемін сіздерге. Жалпы генетиканың негізгі міндеттері генетика екі түрдің мақсаттарын көздейді. Бірінші, тұқым қуалаушылық және өзгергіштік заңдылықтарын білу дедіге, екіншіден осы заңдылықтарды практикалық қолдану жолдарын іздеу. Екі бағыт та бір-бірімен тығыз байланыста. Тіршілік иелерінің көптеген түрлерінде ұрықтандыру кезінде біріктірілетін ерлер мен әйелдердің ұрық жасушалары екі ұрпақты байланыстырылатын материалдық көпір болып табылады екен. Яғни көптеген түрлерде ұрықтандыру процесінде, яғни біріктірілетін ерлер мен әйелдердің ұрық жасушалары ерке ұрпақты да байланыстыратын, яғни арадағы көпір болып табылады. Бұл жасушаларда ұрпақтардың ата-аналары мен ұқсастығын, яғни анықтап отыратын ақпарат бар. Сонымен қатар, өзгергіштік байқалады, нәтижесінде ұрпақтар әдетте ата-аналарынан және бір-бірінен белгілі бір дәрежеде ерекшеленеді, яғни белгілі бір дәрежеде олар ата-аналарынан ерекшеленеді.
осылайша әр түрлі морфологиялы, физиологиялы және биохимиялық туралы ақпарат бір ұрпақтың жұпарқа жыныстық жасуша арқылы беріліп отырады. Генетика пәні тұқым қуалаушы және өзгергіштік қасиеттерін зерттейді деп айттық. Тұқым қуалаушы ұрпақтарын кездесетін морфологиялық өзгергіштігіне көрінетін организмдердің ұрпақтары арасында материалдық және функциялық сабақтастық қамтамасыз етеді. Қасиеттердің сабақтастығын қамтамасыз ету тұқым қуалаушының жақтарының бірі болып табылады. Екіншісі, әр организмге тән түрінің антагонист кезінде белгілі бір белгілер мен қасиеттердің биосинтездік және метаболизмнің белгілі бір түрінің нақты берілуін қамтамасыз етіп отырады. Иә, мына суретте көргендеріңіздей. Жалпы генетика дамуының негізгі кезеңдері. Генетика дамуының негізгі кезеңдері тұқым қуалаушылық механизмдер туралы алғашқы идеяларды ежелгі грек ғалымдары Демокрит, Гиппократ, Платон, Аристотель айтқан. Иә, Аристотель айтқан. Гиппократ жұмыртқа мен сперма дененің барлық бөліктерінің қатысуымен пайда болады және ата-аналарының белгілері тікелей ұрпақтарға өтеді деп, яғни сенді, иә, сол тұрғыда. Бұл гипотезаны Аристотель қабылдады. Оның философия мен жаратылысының әр түрлі мәселелері бойынша көзқарастары Еуропадағы ортағасырлық кезең ішінде басым болды. Генетиканы зерттеген негізгі төрт теориялық мәселелерге тоқталып кетейік, иә. Генетика зерттеген негізгі төрт теориялық мәселелер, яғни төрт мәселеден тұрады. Оның біріншісі генетикалық ақпаратты сақтау мәселесі. Яғни генетикалық ақпарат жазушаның қандай материалды құрылымдарында орналасқандығы және оның қалай қолданылатындығы зерттеледі екен. Яғни бірінші. Я, ол генетикалық ақпарат жазушаның қандай материалды құрылымдарда орналасқан және оның қалай қолданылса екенін зерттеген. Екінші, генетикалық ақпаратты беру мәселесі. Яғни ақпаратты беру, генетикалық ақпаратты жасушадан жасушаға және ұрпақтан ұрпаққа беру механизмдері мен заңдылықтарды зерттелуде. Ал үшінші генетикалық ақпаратты іске асыру мәселесі. Генетикалық ақпарат қоршаған ортаның әсерімен өзара әрекеттесіп дамып келе жатқан ағзаның ақты белгілеріне қалай енгенін зерттейді, яғни енгені зерттеледі. Осы ақпарат бойынша іске асыру мәселесі бұл генетикалық ақпарат іске асыру. Генетикалық ақпарат қоршаған ортаның әсерімен, яғни өзара әрекеттесіп дамып келе жатқан ағзаның нақты белгілеріне қалай енетіні зерттеледі. Төртінші мәселе генетикалық ақпаратты өзгерту мәселесі, яғни өзгертуге болатын мәселе. Генетикалық ақпараттың өзгеру туралы өзгеру түрлері мен себептері және олардың пайда болу механизмдері зерттеледі екен. Бұл тұрғыда генетикалық ақпаратты өзгерту мәселесінде генетикалық ақпараттың өзгеру түрлері мен себептері және оларды пайда болу механизмдері яғни зерттеледі. Осымен біз генетиканы зерттеген төрт негізгі теориялық мәселелерді атап өттік. Барлық осы проблемаларды генетика әртүрлі деңгейде зерттейді. Молекулалық, жасушалық, организмді және популяциялық, тұқым қуалаушылық пен өзгергіштіктің теориялық мәселелерін зерттеуде алынған қорытындылар генетика алдында тұрған практикалық мәселелерді шешуге негіз болады. Олардың негіздері мыналар. Атап айта кетсек, кроссвердтің ең жақсы түрлерін таңдау үшін генетика жетістіктерін қолдану, яғни ең жақсы түрлерін кроссвердтің ең жақсы түрлерін таңдау алу үшін генетика жетістіктерін қолдану. Екіншіден, генетиканың жетістіктерін таңдаудың, яғни басқару үшін генетика жетістіктерін қолдану. Генетиканың жетістіктерін таңдаудың тиімді әдістерін таңдау үшін, яғни қолдану, иә, жетістіктерді таңдауда тиімді әдісті қолдану үшін таңдау. Үшінші, тұқым қуалайтын белгілердің дамуын басқару үшін генетика жетістіктерін қолдану. Тұқым қуалайтын белгілердің дамуын басқару үшін генетика жетістіктерін қолдану. Төртіншіден, мутацияны зерттеу саласында генетика жетістіктерін қолдану, яғни мутацияны зерттеу саласында генетиканың жетістіктерін қолдану екен. Яғни тұқым қуалаушылық пен өзгергіштіктің теориялық мәселелерін зерттеуде алынған қорытындылар генетика алдында тұрған практикалық мәселелерді шешуге негіз болады. Олардың осы негізгі мәселелер негізгілері осы төрт түрінен тұрады екен.